2025 жылға қарай еліміздегі инфляция деңгейі 3-4 пайыз деңгейінде болуы шарт. Мемлекет басшысы жуырда өткен мәжіліс отырысында үкіметтің алдына осындай міндет қойған. Бүгін ұлттық экономика министрі бұл межеге жетудің жоспарын жариялады. Ең әуелі биыл қымбатшылықты болдырмау үшін көктемгі егіс жұмыстарына қаржыландыру ұлғайтылып, субсидиялау жұмысы жетілдірілмек. Екіншіден, көмір мен коммуналдық қызметтердің бағасын реттеу жоспарланып отыр. Үшіншіден, монополияға қарсы күрес күшейіп, мұнай өнімдері нарығындағы делдалдар қысқартылмақ. Былтыр қыркүйек айында ресми инфляция деңгейі 8,9%-ға дейін жеткен. Желтоқсанда 8,4% болды. Премьер-министр Әлихан Смайлов бұл көрсеткіштің әлі де жоғары екенін айтып, шұғыл шараларды күшейтуді тапсырды. Бәсекелестікті қорғау агенттігі монополияға қарсы шара қолдану және делдалдық схемаларды тексеру бойынша жұмысты күшейту керек. Біз жауапсыз сатушылар мен алыпсатарларға бағаны негізсіз өсіру есебінен пайда табуға жол бермеуіміз қажет.